Қытайның Шарқы Түркістанда еғіліш лагерлерді тұтып тұрватқан ұйғыр вә қазақла санының рәсми мәліматлағы асысланғанда 3 миллион әтірапты хенлігі, ғайри рәсми мәліматлады болса 7 миллионның көп хенлігі үлгірістірілді. Ең әрәп вә ұлттыр шәріқның көзі дегендек, Тарат Қоланның стон язғысы верлімін Америка ұстықпарат дайырларының еғіліш лагерлердегі кішілі санының 1 миллиондан 3 миллионға чыққанлықыны еніқлап чыққанлықыны отыр қойды. Қытай дайырлары әр айыл деп айрымыстын өз итқади вә мәдинті бойчы яшаватқан ұйғыр вә қазақланы көпінші дини вә мәдениет символларыны бағына қылып, еғіліш лагерлерге қамымақта. Қытай атанмыш тәрбиелеш намыда әр вақыт тәқип астыда тұтып атқан Шарқы Түркістанлықланы радикал қылып көрсетішке ұрынмақта. Исраилия Әділия Министерлігі қарымақыдегі баш адвокатлық идарысы Исраилия түрмелерді тәжауызлық қылмышларынан барлықыны вә мәхбусланың инсан қылыппеден чыққан начар шарайтлады тұтылып атқанлықыны отыр қойды. Исраилия Әділия Министерлігі қарымақыдегі баш адвокатлық идарысы 2017-2018 иллары арсыда Исраилия түрме идарысыға қарайшылық 19 түрмеге еліп барған тұйықсыз зияретлерден кейін таярлыған докулатыда Исраилия түрмелердегі мәхбуслаға кемсіш характердегі сөзлерінің айтылдығанлығыны, қысқыстан сәбеплік ерде ятқызғанлығыны, жазала үшкен қолларыны башларының үстіге қойып көзі селіндіғанлығыны, ешқандақ сәбеп йоқтырып, яланғаш тәкшірілдіғанлығыны отыр қойды. Иран инқилаби қоғданыш армиясының командани Хусейн Салами Американың Парис қолтығыдегі хәрби мәуҗудлыққа қарта тәһдит сөзләрне қылды. Иран инқилаби қоғданыш армиясы тарафыдан илан қылынған баянатта, әгәр Америка берәр хәрәкәт кылса, уларның башлары гөрмиз. Американың Парис қолтығыдегі мәуҗудлыгы бер тәһдитте. Хәзер бу бер фурсат диелди. Birleşken Devletler Teşkilatı Yemen'deki Yusilerin gelişimine asasen şembe günü stratejik ehmiyeti bolgan Hudeyde, Salif ve Ras İsa portlarından çekinişke başlaganlıkını ilan kıldı. Birleşken Devletler Teşkilatı'nın nazarı asıda ilip yarıldığan çekiniş hareketinin 14. May tamamlanışı mölçerlenmekte. Hüsile tek taraflık karar arkalık 3 porttan çekinip çıkıdığanlıkını ve kısımlarını kaytadan uğurlaştırdığanlıkını ilan kılgan idi. Aşlıq məhsulatlarının 90%-nin, insanpərvərlik yardım buyumlarının 80%-nin kiriş nöqtəsi bolğan Hüdeydə portu xalq üçün mühim əhmiyyət kəsb edir. Dünya təbiətini qoğdaş fondu diqqət tartıdığan bir doklat elan qıldı. Doklat qasaslanğanda insanlar dünyadakı baylıqları işkə əsa sürət bilan istimal qılmaqda. Bu istimal sürəti boyunca bolğanda baylıqların ehtiyacını qandırış üçün bir emas, bəlkə 3 dünyaya ehtiyac var. Dokulatda eytilişçe, insanlar baylıqlarını işki həsi sürətdə istimal qılavatqan bulub, hətta Avropa İttifaqıda 2019 yılının axırıqıca istimal qılınışı planlanğan baylıqla yılının 20-ğımı gəlmək durub 10-cı may tüyəb getkən. Mütəxəssislərinin qarışça, təbii baylıqlağı bolğan ən çoğun təhdid iqlim özgürşigə səbəb bolğan parnik effekti hasıl qıldığan qazlarının tarqılışıqən.